Армысыз көрермендер. Бүгінгі әңгімеміз әлемнің түкпір-түкпірінен қылаң беріп жатқан тұрақсыздық жайында болмақ. Таяу шығыс айтпағанның өзінде арғы жағы Украина мен Армения, бергі жағы көрші Қырғызстанда болған жағдайлар бізді бейжай қалдырмаса анық. Өйткені олар тек өз елінің ғана емес, бүкіл әлемнің тыныштығына қауіп төндіріп отыр. Жалпы осы тұрақсыздыққа түрткі болатын себептер жайында толығырақ білу үшін бүгінгі бағдарламамызға геосаяси зерттеулер институтының директоры, тарих ғылымдарының докторы профессор Асылбек Ізбайыровты шақырып отырмыз. Асылбек Кәрімұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді алғашқы сұрағымды естіп те үлгердіңіз. Жалпы әлемде соңғы кезде болып жатқан әсіресе өршіп кеткен осындай тұрақсыздықтың себебі не? Енді сіз онымен ғылыми түрде айналысып жүрсіз ғой. Жалпы енді көптеген эксперттер әртүрлі себептерді айтады. Жалпы халықты сондай нелерге, осындай төңкерістерге нелерге қалай қарсы шығаруға болады деген мәселеде көбінде эксперттер үш мәселені айтады. Бұл біріншісі, бұл яғни адам құқығының бұзылу мәселесі. Екінші мәселе бұл салықты көтерсе, үшінші мәселе ол жер мәселесін айтады. Жалпы, енді көп жерлерде мен анализ жасап отырмын. Ең бірінші себепкер ретінде мен бірінші ретінде ақпараттың дұрыс жетпеуін қоятын едім. Мысалы, Украинада болған оқиғаны алатын болсақ, ол жерде ең басты ұран не болды? Біз Еуропаға қосыламыз деді. А бұл жерде неден шығып кетті бұл мәселенің бәрі? Бұл мәселенің бәрі Украинаның халқы сол кезде басшылары соглашение евроассоциация қол қою керек еді. Соған сол қол қою керек мәселесі бойынша ғана. Ашқанда Еуропаны Евросоюзға кіретін мәселе тұрған жоқ еді ол жерде. Ал жерде ұрандатып қалай алып кетті, біз Евросоюзға кіреміз деп. Сол себептен осы сіздің енді зерттеулердің қорытындысы бойынша ақпараттың жетіспеушілігін бірінші орынға шығарып отырсыз ғой. Әлемде болып жатқан әртүрлі жағдайларға байланысты. Украинадағы жағдай түсінікті. Енді біріншіден ақпарат, басқа жағынан бұл қалай болды өзі? Ненің ықпалы деп ойлайсыз? Бір күштердің ықпалы болуы мүмкін. Әлде мынау қазір интернет деген кеңінен дамып келеді. Жалпы ненің ықпалы бар бұл? Енді әр жердің оқиғасын алатын болса әртүрлі, де? Әртүрлі себептер бар. Бірақ енді көп жағдайда ішкі фактор мен сыртқы фактордың бірігіп кетуі болады. Жалпы мысалы алатын болсақ, Ливияда қалай басталды? Ливияда Бенгазия деген провинцияда Аль-Каида тобы пайда болып, сол жерде Бенгазияда ислам мемлекет деген өздерінше бір не ұран тастайды. Сол кезде Муаммар Каддафи не істеу керек болды? Бұл мемлекеттің тұрақтылығын, мемлекеттің толықтығын қамтамасыз ету керек болды. Сол себептен ол әскер кірген кезде былай айтады ғой, эффект бумеранга дейді. Ол солай бүкіл бір регионның дестабилизациясы бүкіл мемлекеттің дестабилизациясын алып келді. Ал мынау одан кейін араб көктемі деген енді бірнеше елді кезек-кезегімен шарпып отыр ғой. Бұған себеп не жалпы? Енді бұл жерде әртүрлі мәселелерді айтады. Енді әрине кейбір эксперттер социалдық факторды айтады, кейбіреулер сіз қандай пікір айтар едіңіз? Енді мысалы Ливияны алатын болсақ, сол кездегі Ливияны керемет тұрақты бір сонда мықты мемлекет еді. Әрбір туған балаға 7000 доллар беріп, әрбір үйленген семьяға үй алу үшін 64000 доллар ақша беретін еді. Сен бизнес бастаймын десең 20000 доллар ақша беретін еді, де? Қарап тұрсаң, көп деген социальный нелер бойынша, әлеуметтік нелер бойынша өте көп. Көп көрсеткіш бойынша әлемде алдыңғы қатарлы елдерде болды. Иә. Сондай болды, бірақ кейіннен не көрдік? Ливия деген мемлекеттің тіпті жоқ болып кетуін қанадық қазір уақытта. Ливия қазір уақытта екіге бөлініп кетті. Осы араб көктеміне қатысты енді көпшілік енді пікірлер мынау діни көзқарастардың екіге бөлінуі немесе тағы бірнеше бағытқа бөлінуінің салдары деп жатады. Жалпы бұл дұрыс не ме ақпарат па, әлде бұл да бұрмаланып берілген ақпарат па? Жалпы көзқарас қалыптастыру үшін. Жалпы енді әрине егер араб көктемін ғана алатын болсақ, шынымен бұл жерде діни фактордың рөлі өте үстем болды. Және Ливияны айтып кеттім, иә, бұл жерде не деді? Бұл жерде Бенгазияда Аль-Каиданың ислам мемлекетін құру мәселесі болды. Тунисте Ан-Нахт партиясын айтатын. Египетті алатын болсақ, Ихванул Муслимин саяси ұйымының, иә, бұл үстемдігін көріп отырмыз. Жалпы мына Сирияны алатын болсақ, бұл жерде қазір енді Сирия нағыз өршіп тұрған кез, өзі неше жыл болды тоқтамаған. Енді бұл жерде Сирияны алатын болсақ, көбінеке қазіргі енді эксперттердің айтуы бойынша бұл шииттермен және сүнниттердің бөлінуі, бір біріне аз ғана шиит өкілдері мемлекеттің басшылығына келуі, 90% сүннит
Әлі мұлай айтқан кезде сол тұрғылықты сериялықтар соған қарсы шығу мәселесі болды. Тікелей осы себептер ме, әлде басқа да бір себептер болуы мүмкін? Жоқ, әрине, бұл жерде... Бұл енді бұл жұралы ешкім ресми айтпайды ғой, негіз себептер жайында. Бұл жерде мен сізге тек қана ішкі факторларды айтып кеттім. Бұл жерде шынында көп жерде біз білеміз, әр нәрсеге өзінің сыртқы факторлары болады. Яғни сол саяси қалыптасқан жағдайды сыртқы күштер өз мақсатында пайдаланып кетуі. Мысалы, Даиштың өзінің пайда болуын елі қарайтын болсақ, я бас кезінде сынмен Ирактағы ши мемлекетіне қарсы шыққан болған болса, бірақ кейінгі дамыған процестердің қарайтын болса, бұл сыртқы күштердің ықпалысыз болмады деп мен өзім есептеймін. Жалпы мына осы әлемнің түкпір-түкпірінде қылаң беріп жатқан тұрақсыздықтардың сценарийінде бір ортақ дүние бар ма? Бәрінде бір ортақ дүние бар. Бұл жерде мына айтамыз ғой, әлеуметтік желі дейміз, интернетті соны кейіннен пайдалану. Оны қалай пайдаланады? Я, мысалы бір мәселені орандатады, а шынында олай емес, бірақ сол мәселені ол сол уақытта сол жағдайда пайдаланып кетеді. Бұл жерде не болды? Ақпараттың дұрыс жетпеуі болды. И сол дұрыс жетпеген арқасында оны осы жағдайда пайдаланып кетуі болды. Мысалы көптеген мына араб мемлекеттерін басқа жерлерді айтатын болсақ, кімдер пайдаланып кетеді осы ақпараттың дұрыс жетпеуін? Енді әртүрлі топтар, біреулер сыртқы күштерге жұмыс жасауы мүмкін, біреулері өзінің бір нелері болуы мүмкін, бірақ бұл жерде сыртқы күштің басымдығын айта кетуіміз керек. Түсінікті. Бірақ енді сценарийдің жаңағы ортақ дүние бар, бірақ бәрі бірдей емес қой, түсінгенім. Жоқ, әрине, әр факторды, әр неде пайдаланады, бірақ оның этаптарын алатын болса, одан кейінгі болатын этаптардың бәр жерде бір келке болады, өте құсас болады. Яғни бұл не істейді? Бас кезінде ақпараттың дұрыс жетпеуімен оран болып көтеріледі халық. Көтерілгеннен кейін ол басындағы лозунгтар кетіп қалады да, подмена лозунгов дейді, басқа уже басқа лозунгтармен кетіп қалады. Яғни уже басшыға қарсы шығу мәселесі, төңкеріс жасау, бұл мемлекет бізді келмейді, анау мынандай деген мәселемен ауысып кетеді. Оны қарайтын болса, бәр жерде сол болды. Мына Украинаны алатын болса, Қырғызстанды алатын болса, бәр жерде осы сценарийдер болды. Яғни подмена лозунгов. Ең басты не керек болды? Бұл халықты көтеріп алу мәселесі. Халықты көтеріп алу мәселесі Ливияда да, бәр жерде қарайтын болса, Египеттің бәрін қарайтын болса, өте керемет пайдаланды. Араб көктемінде бізден географиялық жағынан алыс жатқан елдер ғой, ал мынау жаңа айтып кеткен көрші Қырғыз елі туралы тереңірек айтып бере аласыз ба? Енді Қырғыз елін бірнеше нелер төңкерістер болды ғой бұл жерде. Бірінші енді Бакиевтің алдында бір төңкеріс болды. Оның бәрін қарайтын болсақ, бұның не болды? Азғана топтың келіп, былай айтқан кезде мемлекет билігін қолға алған процесін көріп отырмыз. Әрине бұл жерде әртүрлі факторлар бар. Қырғызстан өзінің оңтүстік, солтүстік бөлінуінде, соның менталдық арасында былай айтқан кезде сәйкес еместіктердің бәрін көріп отырамыз да бұл жерде. Әртүрлі айтып тұрмын ғой, бұл жерде социал факторды әртүрлі өз себептерімен пайдаланып кетті. Енді бұдан бөлек осы енді өзімізге жақын елдерді айтатын болсақ, соңғы кезде Молдова мен Арменияда да тұрақсыздық өрши түсті. Бұл туралы не айтасыз? Қандай пікірдесіз мынау ғылыми тұрғыда? Арменияны алатын болса, әрине бұл басқа геополитикалық процестермен де ұқсап тұр. Бұл жерде енді айта кететін мәселе, бас кезінде анау бір солдаттың қашып кетіп, бір семен атып тастау, соған қарсы шыққан митингтер болды. Одан кейінгі митингтер тағы Нагорный Карабах бойынша болды. Сол көбінекей сондай салдардағы нелер, мәселелер. Жаңа одан кейін жаңа ұран ұран қоласып ары қарата уже алып кете береді. Өсіп кетті дейсіз ғой, түсінікті. Жалпы бұндай оқиғада не істеуіміз керек? Жалпы бұндай оқиғалар болып жатқан кезде былай мемлекеттерді қалатын болсақ, араб көктемін алатын болсақ, кейбір мемлекеттер болып сынып кетті. Былай айтқан кезде Ливия қазір айту қиын, Йеменді айту қиын, Сирия мемлекетін айту қиын, Иракты айту қиын да, мысалы. Мысалы Египет тағы басқа мемлекеттерді жасамақшы болды, Турция мысалы. Олар қалай ұстанып қалды? Қалай не? Олар орта күштің пайда болуы. Яғни орта күш не де болса біз мемлекеттің тұрғысында боламыз, не де болса біз мемлекетті тыныштық болды қалаймыз, не де болса біз сабырлық үшін тұрамыз деген осы күштердің қалыптасуының арқылында салынып қалды. Сонда жалпы қазір адамзаттың алдында осындай тұрақсыздықтарды болдырмау үшін қандай мақсат міндеттер нақты?
жалпы адамзаттын алдында дейсиз ба? Энди бул жерде эгер кийин карайтын болсок, арине ул ар түрлүү факторлорду, ар түрлүү күчтөр пайдалана берет го. Бул жакта накты биз айта албайбыз. Мына сырткы күч мындан пайдаланып кетти. Потому что шын менде карап отсок, бунун ар түрлүү нидер менен жасалат да, көрүнбөйтүн механизмдарды, принциптерди колдонот. Сондуктан дөп басып айтуу ар неде өтө кыйын. Жаңы Мысыр мен, мәселен, Түркия елдері осындай тұрақсыздыққа жол берген жоқ дейсі. Сонда түсінгенім, оның алдын алуға бола ма? Алдын алуға болады, әрине. Алдын алуға болады. Мысалы, айттым ғой, ақпаратын дұрыстап жеткізу мәселесі. Яғни, ол жерде олай емес, ол жерде былай деп. Бұл жерде былай емес, бұл мемлекеттің дамуы үшін осылай керек деп. Ол халыққа түсіндірсе, әр нәрсені түсіндіруге болады. Бірақ бұл жерде айттым ғой, дұрыстап ақпараттың жетпеуі, оның бұрмалауы. Бұл әлеуметтік желіні кейіннен пайдалану бұл мақсатта. Осын бәрін салдарын қазір уақытта. Осы әлеуметтік желілер туралы кейінірек айтып берсеңіз. Өйткені жаңа мен білуімше осы араб көктемін әсіре Фейсбуктың төңкерісі деп те атайды кейбір жаңағы. Сіз қандай пікір айтар едіңіз? Енді шынымен қазіргі қандай уақытта өмір сүріп жатырмыз? Век информационных технологий дейміз, иә. Қазір уақытта осы интернетте әлеуметтік желілерді кейіннен пайдалану, ұрандату. Мысалы, бір оқиға болса, оқиға болды, бірақ оқиға шынымен дұрыс бітіп кетсе де, әлеуметтік желі арқылы оны өзгертіп, олай болған жоқ, былай болды, бір қан шықпаса да қан шықты деп көрсету, ол бәрі не? Бұл сценарийлар. Осы сценарийлар жүргізу этапында осы әлеуметтік желілерді кейіннен пайдаланады, ұрандатады. Мысалы, бүкіл халықты бір жер орынға қалай жинауға болады? Әрине сен бәріне Фейсбук арқылы, басқа да әлеуметтік желі арқылы жібересің. Осындай уақытта осы жерге жиналайық, осылай бүйтейік, сөйтейік. Оның бәрін, бірақ негізгі механизмдерін бәрін қарап отыратын болсақ, бұл біздің жалпы сол жақтағы тұрақсыздықтың, сол жақтағы сабырлықтың сондай мемлекетке қарсы бағытталған нелер болып отыр да. Түсінікті. Жаңағы Түркия мен Мысыр елі әлі ойымнан кетпей тұр. Тағы бір сұрайын дегенім, жалпы осындай мәселелермен күрестің бір қалыптасқан халықаралық механизмі бар ма? Жалпы бірігіп жұмыс жасай ала ма осы бағытта, мысалы, елдер? Енді бірігіп жұмыс жасай ала ма дейсіз бе? Жалпы, иә, тәжірибе алмасып па, енді қалай жеткізсем болады сұрағым. Бұл жерде енді айта кететін мәселе енді бұл не ғой? Қалыптасқан бір механизм бар деп айта аламыз ба? Енді мысалы, бұл жерде Грецияны алайық, онда мысалға алайық. Грецияны шынымен әлі халыққа қарсы шығу мәселелері болды. Ол жерде де әртүрлі нелер, митингілер болды. Сол кезде не істеді? Осын дұрыс жеткізу механизм арқылы, және де мемлекетке жалдап қалған транштар беру, экономикалық саясатын реттеу, сондай үлкен шара арқылы, және де ең бастысы бұл жерде ақпарат мәселесі. Қазір ақпарат мәселесін дұрыстап, нақтылап жеткізіп, оны ашып беру. Халықаралық механизмі деп сұрап отқан себебі мына араб көктемінің, мысалы, жер шарының басқа бір жерінде қайталанып кетпеуіне қандай кепілдік бар деп сұрап жатады мысалы кейбір адамдар. Жалпы енді кепілдік ретінде не ол? Кепілдік ретінде тұрақты мемлекет. Тұрақты мемлекет, өз өзіне сенімді мемлекет. Сол ең бірінші кепілдік ретінде. Және де сол жердегі тұрғып жатқан халықтың сана сезіміне, менталдық сана сезіміне, мысалы, қанша да азғыртса да несе де, бірақ мына Ливияны көрген, Сирияны көрген адамдар не істеу керек? Ояну керек. Ей, бір бүгінгі күніміз ертеңгі күнімізден жақсы ғой деп. Асылбек Кәрімұлы, өкінішке орай бізге берілген уақыт шектеулі. Сөзіңізді бөлейін, әдегенде 15 минутымыз өте шығыпты. Сондықтан осылай студиямызға келіп, өз пікіріңізді білдіргеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Рахмет. Ал көрермендерге айтарым, бүгін бізде қонақта Геосаяси зерттеулер институтының директоры, тарих ғылымдарының докторы профессор Асылбек Ізбайыров болды.